11-ші дәріс тест және сауалнама құруға арналған онлайн интернет платформалар. Жоспар бойынша мында екі сұраққа тоқталамыз. Тест, тесттің түрлері, тестке қойылатын талаптар және онлайн тест платформалары. Алдымен тест дегеніміз не екеніне тоқталайық. Тест жалпы ағылшын тілінің аударғанда тексеру, сынау, байқау деген мағынаны білдіреді. Тесттік тарихына үңілетін болсақ, оны алғаш рет ресей математигі Вадим Сергеевич Аванесов ұсынған 1864 жылы ағылшын Джордж Фишер деген адам алғаш рет тест бойынша тексеруді қолданған, 1883 жылы тестілеу мәселесінің теориялық негізін салған ағылшын психологы Фрэнсис Галтон болып табылады. Тест терминін 1890 жылы алғаш рет ғылымға енгізген Америка психологы Джордж Кеттл. Ал француз психологы Штерн еңбектерінде тест мәселесі ары қарай дамыды. Сол кезеңде тест жеке адамның ақыл ой деңгейін, интеллектуалдық коэффициентін анықтау сияқты психологиялық танымдық мүмкіндіктерін бағалау бағытында қолданылды. Жалпы тестке тоқталатын болсақ, тесттің мақсатына қарай оның түрлері көп, дара, жеке дара, топтық тесттер болады. Іс-әрекетінің сипатына қарай жазбаша, ауызша формадағы тесттер болады. Табиғи, яғни зертханалық жағдайда жүргізді орындарына қарай сөздік, сандық, кеңістік, графикалық көрсету формасына қатысты да тест бірнеше түрлерге бөлінеді. Формасы мен құрылымына байланысты тест сұрақтары мынадай талаптар бойынша құрастырылады. Олар логикалық байланыстарға берілген тесттер, ситуациялық тапсырмаларға берілген тесттер, бірнеше ұсынылған жауаптың ең жақсын таңдап алу тестісі, берілген жауаптың дұрыс еместігін анықтайтын тесттер, бір жолда бірнеше жауаппен берілетін тапсырмалар, жұп таңдау, сұрақ жауап бір-біріне сәйкес келетін тесттер, яғни көп сатылы өзара байланысты сұрақтарды талдау сияқты тесттің түрлері болады. Тесттік тапсырманы құрастырудың әдістемесі олар бірінші тексеруге алынған ауқымның тапсырмалары көп, соғұрлым оның сенімділігі жоғары болады. Әр тапсырманы жан-жақты өңдеу, оған енетін сұрақтарды тиянақты және бірнеше қайтара тексеру, жауабында тексеру, ол текстің сенімділігін анықтауға мүмкіндік береді. Тәжірибеге сүйене отырып, әрбір тапсырманың қиындық дәрежесін анықтау, нәтижесін есептеуді жеңілдетуге берілген әртүрлі үлгі және трафарет арқылы есептеуге анықтауға арналған тесттің түрлері болады. Жалпы тесттің технологиясының алуан түрлері, яғни тесттің бірнеше түрлері бар. Олай, яғни тестті диктант түрінде де алуға болады. Өзіндік жұмыс, бақылау жұмысы, фронтальды ауызша сұрау, жаттықтыру жұмыстары, сынақ жұмыстары, карточка мен жеке дара сұрау, қалып қойған жерді толтыруға арналған сұрақтар, жағдай көрінісі және оның сипаттамасын салыстыруға, ұғымды анықтау, тізбектілікті құру, модельді құрастыру сияқты тесттің өзара түрлері болады. Жалпы тест тапсырмаларының ашық формадағы, жабық формадағы сәйкестікті белгілейтін, ақиқаттықты белгілейтін тест тапсырмаларының түрлері болып келеді. Тест тапсырмасын құрған кезде оған арнайы жаңағыдай негізгі қойылатын талаптар бар. Біріншіден, барлық сыныптағы тест тапсырмаларға бірдей жағдай жасалу керектігі, тест жұмысын өткізу уақытының 1 сағаттан аспауы, тапсырманы орындау үшін берілген нұсқалар түсінікті, айқын болуы, оқушылар санына қарай нұсқалар саны бірнешеу болуы, қорытынды аралық күнделікті бақылау түрлеріне қарай тестке алынатын тапсырмалар санының көлемі, алынған материалдар оқушылардың өтілген материалдарының негізінде болу керек. Яғни, жаңағыдай топтағы бала санына байланысты тесттің бірнеше нұсқаларын беруге болады. Мысалға, егер жазбаша түрде қағаз жүзінде алатын болсақ, немесе жаңағыдай міндетті түрде тесттің ішінде тек қана өтілген тапсырмаларды, өтілген материалды қамтып отыру керек. Тест түрлерінің мынандай жалпы көптеген түрлері кездеседі. Жаңағыда айтып өткендей, толықтыру тесті, еске түсіру тесті, үйлестіру тесті, реттілік тесті, яғни реттілікпен жүйе-жүйесімен көрсету, кәсіптік тест дейді, баламалы тест дейді және басқа да тесттің түрлері болады. Жалпы тестілеудің ерекшеліктері бұл біріншіден оқушы өз-өзін бақылай алады, бағалай алады, кемшіліктерін анықтай алады өзінің. Сапалық көрсеткіштерде жақсы нәтижелерге жеткізеді, нәтижесі тікелей белгілі болады, барлық оқушыға талап бірдей қойылады, оқушылардың білім дәрежесі әділ бағаланады,
әрі оқытушының өз пікірінше ғана бағалауына жол берілмейді. Оқушылардың білім деңгейін білу үшін оқылған материал тегіс қамтылады. Яғни байқап отырсаңыздар, тесттің өзінің бір ерекшеліктері бар екен осындай. Жоғарғы сыныптарда тест арқылы сабаққа деген оқушылардың ынтасын, қызығушылығын арттыруға болады. Білімді өз бетімен алу жолдарын үйренуге шақырады. Танымдық іс-әрекетті, ойлау белсенділігін, тапқырлығын, кеш шешу, шешім жасау әрекеті дамиды. Қазіргі таңда осы тест құруға арналған көптеген онлайн интернет платформалар бар. Олар жаңағыдай, мысалға атап өтетін болсақ, Google Form, Quizlet, Kahoot, Socrative, Easy Test Maker, онлайн тест бар, Quizzes, For exam, конструктор тестов, мастер тест және басқа да көптеген тесттің түрлері бар. Енді бұлардың барлығы жаңа аты айтылып тұрғандай онлайн тест платформалары. Демек, интернет міндет түрде болу тесттерді құру үшін міндет түрде интернет қажет. Интернетке кіріп, осы сайттарға кіріп, тіркелу арқылы тест платформаларын құруымызға болады. Енді әрқайсына, одан басқа да онлайн тақталар бар. Padlet, Lino, Real-Time Board деп аталады. Көп кездесетін тақталар, одан басқа да көптеген онлайн тақталардың түрлері кездеседі. Енді осы жаңа айтып өткен онлайн тест платформаларын топталайық. Google Forms дегеніміз, ол кәдімгі өзіміздің Google-дағы бір қосымшасы. Оның ішінде ол Google Forms-тың бір Google Drive-тың бір бөлігі болып табылады. Оның ішінде сауалнаманы басқаруға арналған қосымша тест құру мүмкіндігіне ие дейді. Бұл жерде де Google форманың ішінде тесттің бірнеше түрлерін құруға болады. Яғни бір жауабы тест, дұрыс тест, бірнеше жауабы тест, бос орын қалдырып кететін, файлдарды загружать ете, яғни жүктейтін тесттер болады. Яғни өзінің оқушының жеке жұмыс жасап, соны жеке қосымша бағалау арқылы орындалатын тест түрлері. Одан басқа да уақыт, күн, апталарды анықтайтын тест түрлері болады. Одан кейін сәйкестікті анықтауға арналған тест болады. Осындай тест түрлері бар. Бұл Google форумының міндетті түрде жаңағыдай оқушылар тіркеліп қажет емес. Егер сілтемесін ғана оқушыларға, студенттерге беру арқылы тест тапсырмасын орындатуға болады. Одан кейін Quizlet. Quizlet дегеніміз бұл балдардың есте сақтау қабілетін арттыруға арналған жұмыс карталарымен жұмыс деп айтады. Яғни карточка дейді бұл жерде негізгі рөл атқарады. Бұл көп тілді және Android, iOS смартфондарында жұмыс жасалады, тіркелу міндетті. Яғни Quizlet-ке бірінші алдын ала тіркеліп арқылы бұл айтылып отырған онлайн платформалардың барлығының да ақылы және тегін нұсқалары болады. Тегін нұсқаларын біз қолдана беруімізге болады. Енді тегін нұсқаларының кейбір мүмкіндіктері шектеулі болады, бірақ қолданып жұмыс жасауға болады. Quizlet арқылы сіз тестті, яғни карточка деп айтады, бұл жерге екі баған тұрады. Сол екі бағаның бір жағына анықтамасын, екінші жағына соның мазмұнын жазу арқылы тест тапсырмаларын құруымызға болады. Және сол тест тапсырмаларын оқушылар, студенттер жаңағыдай есте сақтау, яғни жаттау үшін сол сөздердің айтылуын, сөздердің оқылуын, жазылуын жаттап қалу үшін бірнеше жаттығу түрлерімен жұмыс жасауға болады. Бұл Quizlet көбінесе жаңағыдай тілдік пәндерде қолданған өте ыңғайлы, өйткені жаңағыдай ағылшын аудирование бар бұл жерде, ағылшын тілінен қазақша, орысшаға аударып отырылады. Одан кейін Kahoot. Бұл Kahoot өте жиі көп қолданылатын программалардың бірі. Бұл викторина, онлайн викторина құруға арналған сервис, тест құруға арналған. Бұл яғни мобильді құрылғылар, яғни телефон, смартфон, планшет, компьютер, ноутбук, басқа да құрылғыларды қоса қолдану арқылы, қатар қолданып отырып, жұмыс жасауға арналған бағдарлама. Яғни Kahoot әр студент өз жауабын телефондарына немесе басқа да планшет, басқа құралдарында жауаптарын белгілеу арқылы жібереді. Яғни бұның соңында бұл жерде қалай бағаланады, кім тез және дұрыс жауап береді, сол адамдаға баға бал көбірек қойылып, нәтижесінде алғашқы балы жоғары үш адам марапатталады.
Одан кейін Сократив дейді, бұл Сократив бағдарламасы да Кахутқа бағдарламасына ұқсас болып келеді. Бұл жерде де тесттің бірнеше түрлерін құруға болады. Жаңа міне айтып тұрғандай ашық тесттер, сауалнамалар, яғни үш түрін құруға болады Сокративте. Яғни бір жауабы дұрыс тесттер, ақиқат жалғандығын анықтауға арналған тест және ашық тест дейді. Осы үш түрлі тесттің түрін пайдаланып құруымызға болады. Бұны да студенттер қосымша жаңағыдай телефон, планшет, басқа да мобильді құрылғылар арқылы қосымша орнай алады. Бұның Кахуттан айырмашылығы әрбір тесттің сұрақтары әрбір студенттің жеке өз телефонында көрініп тұрады. Ал Кахутта керісінше орындаушы, яғни оқытушының ғана экранында сұрақ тұрады, ал сіздің телефоныңызда түрлі түсті фигуралар тұрады, соларды басу арқылы белгілейсіз. Сокративке де студенттердің көп жаңағыдай тіркелуі міндетті емес. Сілтеме арқылы немесе Сократив студент деп кіріп, сол жерде кабинеттің атын жазу арқылы тест тапсырмаларын тапсыруға болады. Одан кейін Easy Test Maker деген, бұл онлайн тест тоже генераторы. Бұл жерде тесттің бірнеше түрін құруға болады, яғни тесттің барлық түрі десе де болады. Яғни бір жауабы дұрыс, бірнеше жауабы дұрыс, бос орынды толтыру тесті, сәйкестікті анықтау, қысқа жауап, тағы сол сияқты бірнеше тесттің түрлерін қолдануға болады. Бұл жерге студенттердің тестті орындау үшін тіркелу міндетті емес. Бұл ненің Easy Test Maker-дің жаңағыдай тегін нұсқасын пайдалансақ болады. Тек тегін нұсқасының айырмашылығы жаңағыдай мүмкіндіктері шектеулі болады. Тестті орындап құрып біткеннен кейін сілтемесін студенттерге, оқушыларға таратып беру арқылы тестті орындай беруіңізге болады. Жаңа айта кететін және бір жағдай, мына Сокративте тегін нұсқасында тек бір мезгілде 50 ғана адамды кабинетке кіргізіп тест орындата аласыз. Одан кейін Quizzes. Quizzes бұл да жаңағы Сократив, Кахуттарға ұқсас болып келеді. Бұның айырмашылығы бұл Quizzes-те, бұл жерде бұл сайттың ішінде басқа да адамдардың, қолданушылардың тесттер тұрады. Сол тесттерді сізге ұнағанын өзіңізге яғни көшіріп алуыңызға, сохранить етіп алып, өзгертулер енгізіп, соны қолдануыңызға болады. Ішіндегілерін. Және басқа адамдардың тесттері ұнаватса, соған яғни лайк басып отыруыңызға болады. Бұл жерде де тесттің 4-5 түрін қолдануыңызға болады. Яғни бір жауабы дұрыс, екі жауабы дұрыс, жаңағыдай ашық тест дейді. Және бұл жерде Quizzes-ті тесттің орындарына жаңағыдай суреттерді қоюға, аудио видео материалдарды жүктеуіңізге болады. Және тест бұл Quizzes-тің тағы бір ерекшелігі, тестті үй тапсырмасы ретінде де жаңағыдай назначение дейді ғой, жасау қоюыңызға болады. Сол арқылы белгілі бір уақытқа белгілеп қоясыз, сол уақытта тест ашылады. Сол кезде оқушылар өздері жеке, яғни бұл жерде де, яғни өздері жеке телефондары арқылы, планшет, тағы да басқа мобильді құрылғылар арқылы тест тапсырмасын орындайды. Онлайн тестпад. Бұл да бір керемет тест құруға арналған бағдарлама. Бұл бағдарлама арқылы тест құруға, сауалнамалар құруға, кроссвордтар құруға, диалог құруға болады. Бұл сайтқа және бұл ерекшелігі бұл сайттың тесттің бірнеше түрлері, оннан аса түрлерін қолдану құруыңызға болады. Және бір тағы бір ерекшелігі бұл тестті оқушыларды жаңағыдай ынталандыру, марапаттау мақсатында сертификат беріп отыруға болады. Ол үшін оның барлығын, яғни баптайсыз настройкадан орнатып қоясыз. Және кіру бетін, алғашқы бетін сіз өзіңіз жаңағыдай рәсімдейсіз. Онлайн тестпад бұл жерде де сіз студенттерге тек қана сілтемені беріп, сол сілтеме арқылы ешқандай тіркелмей-ақ тестті орындауға болады. Және бұл жерде қосымша жаңағыдай бағаланбайтын тестерді оқытушы өзі жеке қолменен, яғни вручную дейді, бағалап бағасын қоюына болады. Одан кейін 4 экзамби, 4 экзамби деп аталады. Бұл тест өте
тиімді тест. Бұл жерде ешқандай жаңадай жарнамалар көрінбейді. Бұл жеке бір адамның жаңадай тәжірибе ретінде жасаған тестті пайдалануыңызға болады. Және бұл жерде басқа қолданушылардың да тесттері тұрады. Сол тесттерді өзіңіз қолданып, тестті орындауыңызға болады. Енді бұл жерде де студенттерге сілтеме бересіз, тек қана сол тест сілтеме арқылы тест тапсырмаларын орындайды. Және сіз өзіңіздегі тұрған тестті кез келген уақытта кіріп, жаңа баптай аласыз, яғни редактировать етіп, өзгерте аласыз. Және әрбір студенттің қандай дәрежеде тест тапсырғанын бақылап, бағалап көріп отыра аласыз. Одан кейін конструктор тесті дейді. Бұл да өте танымал тесттің бір түрлі. Бұл жерде де жаңағыдай бірнеше түрлері бар, яғни психологиялық тесттер бар, жаңағыдай тағы басқа тесттің түрлері бар. Солардың ішінен өзіңізге ұнаған тестті таңдап алып, тесттен өзіңізге өтуіңізге болады. Немесе тестті өз алдына бір өзіңіз құруыңызға да болады. Басқа адамдардың тестін пайдаланып, солар арқылы жаңағыдай өзіңізді сынауыңызға болады. Одан кейін мастер тест деп аталады. Бұл мастер тест. Тест жасауға мүмкіндік беретін ақсыз интернет қызметі. Тест онлайн тесттерді құраласыз. Интернетке қосылуды қатты қажет етпейді. Егер бір рет тест құрып, оны сақтап алып, басқа оқушыларға, студенттерге орната беруге болады. Яғни ол HTML формат ретінде сақталады. Соны кез келген уақытта ашып, орындата беруіңізге болады. Енді онлайн тақталарға көшейік. Онлайн тақталардың ішінде қазіргі кезде ең танымалы осы Padlet тақтасы. Padlet ол өз жұмысын тақтада көрсете алады. Оқытушыға бағалауға мүмкіндік береді. Материалдарды ортақ жинау үшін тақтаны пайдалануға мүмкіндік береді. Топтық жұмыс жүргізуге беріледі. Яғни жобалық жұмыстарды жасауға мүмкіндік береді. Яғни және бір ерекшелігі бұл жерде барлық ресурстарды бір жерде жинақтауға мүмкіндік бар. Яғни онлайн тақтаны ашу арқылы сіз сол жерге студенттер өзінің тапсырмаларын жүктей алады. Яғни тапсырмалардың ішінде яғни видеофайлдарды, суреттерді, жаңағы PDF форматтағы немесе презентацияларын және басқа да көптеген файлдардың барлық түрін бір тақтаға жүктей алады. Бұл жерге тақтаға, бұл Padlet-ке тіркелу міндеттемесі оқушыларға, студенттерге сілтемесін беру арқылы, сол сілтеме арқылы ол тақтаға кіріп, өз тапсырмасын орындай алады. Немесе топпен отырып жұмыс жасауына болады. Одан кейін Lino деген тақта, бұл да онлайн тақта, бұның өз алдына ерекшелігі бар басқа тақталардан. Топтық жеке жұмыстарды ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Бұл жерде де жаңағыдай Padlet сияқты видеофайлдарды, аудиофайлдарды, суреттерді, басқа да мәліметтердің барлығын енгізуіңізге болады. Яғни бұл жерде әрбір классқа бөлек тақта ашып қоюыңызға болады. Кез келген уақытта сол тақтаны пайдаланып қолдана беруіңізге болады. Одан кейін Real Time Board дейді. Бұл да онлайн тақта. Қашықтан жұмыс жасауға арналған жобалық, шығармашылық білім беруде қолданылады. Бұл жерде көптеген схемаларды, сызбаларды, яғни ассоциограмма құруға, mind map дейді, яғни карталар құрастыруға, яғни смарт нелерді жасауға мүмкіндік беретін тақтаның бір түрі. Енді мына жерде сілтемелер тұр. Осы аталған барлық онлайн платформаларының барлығына сілтемелері арқылы кіріп, алдыменен тіркелесіз. Олар жерде көбісіне бұл жерде почта, Mail.ru почтасы арқылы немесе Gmail арқылы да тіркелуге болады. Тапсырмалардың бәрін Classroom-ға да жіберіп отыру үшін тіркелуге де болады. Classroom арқылы да сондай мүмкіндіктері бар. Келесі бекіту сұрақтары, жалпы тест дегеніміз не, тест құруға қойылатын талаптар, қандай онлайн платформалармен таныстың, олардың қандай мүмкіндіктері бар.